Кеше біздер жаңағы ауыз ашып, жаңағы сосын келдік те, жаман, сосын біздер 12-ні күтіп. Иә, соны күтіп қымыз іштік қой. Түнімен. Иә, сөйтіп соны ішіп алып, сосын деген мә, шамалдан кейін қызып қалып. Иә, қызып қалып жыладым ба мен. Сондай болды, короче, мен андай шамалы не Қымызға тойып и көңіл айттым бәріне. Жоқ, негізі бұл андай әңгімесін де былай ғой, қымызға таңғалып қалып тұр ғой бұл. Мен шок болып қалдым, бірақ. Мә саған деп ана. Ішімде андай нәрсе бар ғой, не жандырып жіберді ана қымыз, прикинь. Басқа тепкен ғой. Шамалы тепкен сияқты. Егер көңіл айтсаң, шамалы болмаған сияқты. Қанша? Біраз тепкен сияқты. Может быть. Жыладың, ең қызығы. Иә. Көңіл айттың. Ең Бәріміз қызығы бетімізден сүйіп жылап. Жыладым. Рахмет. Иә, сол. Аха, беттен сүйіп. Беттен сүйіп кетіп Туған қалдым. күнге келген адамдарға рахмет.